Солтүстік Қазақстандағы Қызылжар ауданында 700-ден астам үйді су басты. Эвакуация әлі де жалғасуда. Теріскейдегі әріптесім Эльмира Каленова Қызылжар ауданында жүр. Эльмира, қандай ауылдарға қауіп төніп тұр? Қызылжар ауданында тепличная, Боголюбова, большая малышка, семипалатная сынды тағы басты ауылдарды су басты. Аудан орталығы Бескөл елді мекенде тасқыннан зардап шегіп жатыр. Бұл жерде 100-ден астам үй су астында тұр. Бескөл Петропавлда Астанамен жалғайтын жолдың бойында орналасқан, ол жолда судың астында қалды. Осы жерге жету үшін біз төтенше жағдай қызметінің арнайы көлігін пайдаландық. Су басқан аймаққа тұрғындар күнде келіп өз үйлерін сырттан бақылап кетеді. Олардың жағдайын біліп бүгін сөзге тартсақ. Аға, қайырлы күн. Үйіңіз қай жерде, көре алдыңыз ба? Бар көргенімен не пайда? Суда тұр. Ол енді шынына келгенде бұл апат енді маған өзі шынына келгенде екінші рет келіп отыр. Бірінші ретінде 19 жылы үйім күйіп еді. Енді ол апаттан аман есен жанымыз аман қалып, аман есен құтылдым деп едік. Енді дәл осындай апат міне екінші рет келіп отыр. Енді осындай енді амалдап үкіметтің несімен көмегімен ақырындап шығатын деп ойлаймыз. Енді бәрімізге мына еліміздің басына түскен қайғы қасірет қой. Енді білмеймін, енді оны бәріміз енді шынына келгенде бәріміз неміз енді. Қалай деп айтайын енді шынына келгенде мынандай өзі ауызға дұрыс сөзді түспейді екен, бәріміз де рахмет аға, аман болайық. Солтүстік Қазақстан облысында 2000-нан астам үй су астында тұр. Сергеев қоймасы 150%-ға толып тұр, демек облыс орталығына әлі де су келе береді.